Қызылорда қаласының тұрғыны, белгілі тележүргізуші Дина Төлепбергеннің назарын аудару мақсатында Алматы қаласына жаяу барған. Астарлы ақиқат студиясына басып кірген азамат эфир үстінде жүргізушіге сөз салды. Оқиға орнынан тілшіміз. Мынау қандай жігіт өзі? Охрана, алып кетіңіздерші мынаны. Өтіп кеткен осы. Негізі түсірілім болып жатқан бір уақытта мынау студияның сыртында шу шықты. Қарасам, бейтаныс, мұрты бар жігіт. Шын айтқан кезде, біз зәремді алды, әлі шоковый состояниеда тұрмын. Сөйтіп маған: «Тұрмысқа шығасыз ба?» – дейді. Е, мен күйеуім бар ғой, тым болмасаң мен туралы ақпараттарды тексеріп келмейсің бе деймін да. Білмеймін ары қарай қалай болатын, өз өзімді бір сабырға келтіре алмай жүрмін, аяқ қолым дірілдеп, сондай бір масқара жағдай. Мен негізі Дина Төлепбергенге үйленейін деп келген адам. Енді оның поклонниктары көп қой, сөйтіп маған вниманиясын аударсын деп жаяу келдім. Енді мәссаған, мен үшін жаяу келіпті ғой деп қалсын деп. Сонымен келсем, ана охранниктер жібермейді. Е, сен ба менің бақытыма стоп қоятын деп қырылып, төбелесіп, зорға деп кіріп, мына кольцоны беріп тұрсам, сөйтсем, Дина Төлепбергеннің байы бар екен ғой, екі баласы бар екен. Оны қаяқтан білейік? Мен қаладан қатынмен ажырасып, сөйтіп келгенмін ғой. Енді амал жоқ, қайтып қатынға бару керек болып тұр. Баян Астарлы, Нұрсұлу Ақиқатова, ПТК арнасы. Бір сақтасын.